Жаңа экономикалық саясат жылдарындағы Қазақстан. Жалпы жаңа экономикалық саясат деген дүние бұл 1918-20 жылдардан кейінгі, яғни азамат соғысынан кейінгі болған қабылданған шешім еді. Яғни бұл жаңа экономикалық саясат қысқаша айтқанда жест деп айтылады. Бұл жаңа экономикалық саясаттың негізгі бастаушысы болған оқиға 1921 жылы ең алғаш рет 10-ші съезінде қабылданған. Яғни 1921 жылы наурыз айында осы көп орталық комитеттің жаңағыдай наурыз айында болған 10-ші съезінде қабылданған шешім еді. Енді осы жаңа экономикалық саясаттың басынан бастап қарастырайық. Қазақстан комсомолының бірінші съезі Орынбор қаласында 1921 жыл шілде айында болған еді. Яғни бұл жерде комсомол деген сөзге тоқтайық. Комсомол деген мына нәрсе, бұл комсомол, пролетариат деген дүниелердің барлығы осы жаңа замандағы тарихта басталған ұғым деп айтсақ болады. Неге? Себебі жаңағыдай Қазақстан комсомолына мүше болған қазақтар да болды. Сонымен қатар осы Қазақстан комсомол дейміз жұмысшылардың пролетариаты, яғни съез деп айтсақ болады. Осы қазақ өлкесіндегі жастар қозғалысының жаңағыдай қайраткерлері, яғни ол Ғани Мұратбаевтар және де Төлеповтар болды. Ғани Мұратбаев осы Қазақстан комсомолына ең алғаш мүше болған қазақтардың бірі. 1902-1924 жылдар аралығында өмір сүрген. Осы қазақ өлкесіндегі жастар қозғалысының көрнекті қайраткерлері болды. Сонымен қатар осы 20-шы ғасырдың бас кезінде тек қана ер адамдар емес, сонымен қатар әйел адамдарында ірі қозғалыстар болған еді. Яғни белсенді өкілдері, яғни соның қайраткерлердің бірі ол Оразбаева, Иманбаева, Қожанова, Есова деген кісілер. Яғни осы әйелдер өкілдік үлесі осы 20-шы ғасырдың 20 жылдардың бас кезіндегі осы кісілерді белгілейсіздер. Сонымен қатар осы ауылдарда жаңағыдай ағарту жұмыстарының орталықтары болған қызыл отаулар құрылды. Яғни бұл қызыл отаулар дегеніміз жаңағыдай қандай да бір жұмысшылар солардың бәрін хат тануға немесе қандай да әріп тануға сондайларға байланысты құрылған ұйымдар еді. Яғни осылардың барлығы қызыл отаулар деп айтқан болатын. Яғни бұл жаңа бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін және азамат соғысынан кейінгі болған оқиғалар, яғни жаппай халықтың барлығын сауаттылыққа қарай шақыру, яғни сауатсыздықты жоюдың бастамасы деп айтсақ болады. Сонымен қатар осы Қазақстан орталық атқару комитетінің қырғыз, яғни қазақ тілінде іс жүргізуді енгізу туралы декретті 1923 жылы 22 қарашада қабылданған. Яғни бұл қырғыз және қазақ деп жақшаштай тұрғаны бұрында қазақтар қырғыздар деп атаған болатын. Өздеріңіз білесіз, соны қазақтар қазақ деп атамаған, бұрында қайсақтар киргизи деп сөйтіп атаған еді. Қырғыз халқының тарихи дұрыс атауын қалпына келтіру үшін алдағы уақыттарда қырғыз қазақтар деп аталсын деген қаулы осы 1925 жылы қабылданған. Қырғыз АКСР қазақ АКСРін ауыстыру туралы шешімді тоже жаңағыдай 1925 жылы қабылданған болатын. Келесі, осы жалпы жаңа экономикалық саясат жылдарында ең алғы біз білеміз жаңа ашаршылық ұжымдастыру кезінде ғана болған деп ше, бірақ ол емес. Яғни оған дейін де ашаршылық кездер болған. Яғни ашаршылық дегеніміз, мысалы ашаршылықтың қолдан жасауы мүмкін, немесе табиғат жағдайларына байланысты болуы мүмкін ашаршылық. Яғни бұл 1922-21 жылдары батыс Қазақстанда аштық болады. Яғни бұл аштықтың басты жаңағыдай негізгі себебі болған қуаңшылық еді. Қуаңшылық деген білеміз, жаңағыдай жаңбырдың жаумауы, сол жаз айларында ұсақ өзен көлдер, яғни жаңбырдың қардың суымен қоректенетін өзен көлдердің барлығы тарылып қалу нәтижесінде жұт болған еді. Жұт осы батыс Қазақстанда қуаңшылықтың әсерінен болған. 1921-22 жылдары, яғни сол малдың қырылуынан тағы да басқа егістік алқаптардың шықпай қалу нәтижесінде үлкен аштық болды, сонымен қатар жұт болған. Осы кезде 1922 жылғы статистикаға сүйенетін болсақ, сол кездегі ашығушылар мен аурулар саны 82% құраған екен. Көріп отырсаңыздар, өте көп мөлшердегі адамды құрап отыр. Көрдіңіздер ме? Сонда 2 адамның біреусі ме? Тіпті одан да көп, иә. Сонда көрдіңіздер ме? 1921 жылы қуаңшылық кезінде республика халқының 3/1 бөлігі аштыққа ұшыраған екен. Яғни бұл өте үлкен бөлік деп айтсақ болады. 1900 статистикаға қарай келтірілген 1921 жылы қарашада елдегі ашығушылар саны 1.580.000 адамды құраса, тура 22 жылы наурыз айында елдегі ашығушылар саны 2.303.200 адамды құраған екен. Яғни бұл 21 республиканың басым бөлігінде қуаңшылық болып қырылған малдың пайызы 80% құраған. Яғни осы қарап отырсаңыздар, қазақтар бұрыннан бері мысалы көшпелі мал шаруашылығымен айналысқан. Одан бөлек батыс Қазақстанда бізге белгілі таза көшпелі мал шаруашылығы қалыптасқан болатын. Сондықтан осы кезде жаңағыдай малдардың өте көп болып қырылуы, былайша айтқанда жұттың салдарынан жаңағыдай егістік көлеміне қарағанда малға баса көңіл бөлгендігін байқай аламыз. Осы кезде жаңағыдай
қуаңшылық жылдары қырылған малдың саны 80% құрайды. Және де осы батыс Қазақстан облысындағы нақты соның ішіндегі жаңағыдай губернияларды топтасақ, соның ішінде осы жаңағы қызылмен боялып тұр, соның ішінде осы болған Орал, Орынбор, Ақтөбе, Бөкей, Қостанай губернияларындағы ең көп аштыққа ұшыраған губерниялар осылар екен. Яғни халқын саны жағынан өте көп, сонымен қатар аштыққа ең көп ұшыраған осы губерниялар болып саналады. Сонымен қатар 1921-22 жылдарда көшіп кеткендер, яғни осы аштыққа байланысты көшіп кеткендер саны 700 мың адамнан астамды құраған еді. Қарап отырсаңыздар, бұл өте көп. Мысалы 700 мың адам жаңағыдай көшіп кетсе, жаңағы 1,5 миллион адам аш шыққан болса, 22 жылы сол жаңағы 2 миллионнан асып кеткен адам көріп отырсыздар. Келесі, осы кезде жаңағыдай 1921-22 жылдары жаңа экономикалық саясаттың ең басты дүниелерінің бірі ол азық-түлік салығының енгізілуі еді. Яғни салықты салғыртпен ауыстыру. Ол туралы қазір кейінірек айтып беремін тағы да. Бұл жерде сізді мән беру керек нәрсе 1 пұт 16 килограмм екенін біліңіздер. Яғни сіздер жаңағы көбінесе пұтпен береді ғой. Сол пұт дегеніміз осы 1 пұт тең болады 16 килограмм. Негізі 16,02 деген сондай граммдар бар. Бірақ округлять етіп алған кезде осы 1 пұт 16 килограммға тең болады. 1921-22 жылдары азық-түлік салығы бойынша шаруалардан 4 миллион пұттан астам астық пенен 24,5 пұт май жинап алынған өңір ол Семей мен Ақмола өңірлерін құрайды. 1921 шаруалар бас көтеру болған губерния ол Орал губерниясында осы шаруалардың бас көтеру болған еді. 1921 жылы осы жаңағыдай аштыққа ұшырағандығын, халықтың көп бөлігі малдан айырылғандығын біліп, соны билік басындағылар 1921 жылы 14 маусымда нақты ет салығы туралы декрет қабылдайды. Яғни бұл нақты ет салығы туралы декреттеріміз не ол? Яғни көшпелі жаңағыдай жартылай көшпелі халықты ет салығынан босату керек болған. Жалпы 1924 жылға дейін салықтың көптеген түрлері болған еді. Мысалы еңбекпен өтеу, немесе өнімнің қандай да бір бөлігін беру, немесе малдай беру, болмаса жаңағыдай еттей, сүттей беру деген сияқты азықтың түрлері өте көп болған еді. Тек қана 1924 жылдан бастап қана салықтың тек қана ақшалай түрі енгізілді. Жаңа экономикалық саясат, жаңа айтып өткендей, 1921 жылы наурыз айының, яғни РКП-ның 10-шы съезінде қабылданған. Жаңа экономикалық саясат 10-шы съез, индустрияландыру 14-шы съез, ұжымдастыру 15-шы съез екенін ұмытпаңыздар. 21, 25, 27 екендігін ұмытпаңыздар. Жаңа экономикалық саясаттың енгізілуіне байланысты қандай өзгерістер болды, соларға қарасаңыздар. Яғни ең бірінші азық-түлік салығының енгізілуі, еңбек міндеткерлігін жойды, сауда еркіндігі, жалдамалы еңбекті қолданды, жерді жалға беру болды, ұсақ кәсіпорындарды жалға беру болды, кәсіпорындарды шаруашылығы есепке көшіру, несие тұтыну кооперациясын дамыту болды. Қарап отырсаңыздар, азық-түлік салығының енгізілуі деген сөз жаңа салықты салғыртпен ауыстырды. Яғни әскери коммунизм жағдайда 1918-20 жылдар аралығында болған әскери коммунизм саясаты кезінде салғырт болған еді. Салықтан айырмашылығы неде? Соны тоқталсақ, салғырт дегеніміз, мысалы сіздер бір жаңағыдай 10 мешок бидай алды, иә, сол 10 мешок бидайдың сіздер салғырт кезінде 10 мешок бидайдың салғырттарда толықтай барлығын өткізіп, қалған өздеріңізде жаңағыдай өкімет сіздерге өлер-өлместен күнін көрсететіндей бір кішкентай ғана бөлігін қалдырады. Бұл салғырт деп аталады. Ал салық дегеніміз осы кезде мысалы салықпен ауыстырды деп отыр жаңа экономикалық саясат кезінде. Салық дегеніміз сіздер жаңағы алған мысалы 10 мешок бидайдың тек қана оннан бірін ғана өткізесіздер, мысалы қандай бір мөлшерін ғана өткізесіздер, ол салық деп аталады. Сонда қалған бөлігі өзіңізге қалады. Сонда қарап отырсаңыздар, салық деген әлде қайда жақсы. Яғни салық деген мысалы бүгінгі күнде төлейміз, мысалы көлікке немесе үйге, жерге деген сияқты салықтарды жылма-жыл төлеп отырамыз адам басына. Келесі 1921-22 жылдары жер су реформасы болды. Жер су реформасы дегеніміз не? Соны тоқталсақ, жер су реформасы дегеніміз отаршылық жылдарда тартып алынған жерді қайтару. Яғни білесіздер, қазақ жерлерін сол 18-ші ғасырда, 19-ші ғасырда жаппай отарлау бастаған болады. Яғни 1731 жылдан бастап әртүрлі әскери бекіністердің салу нәтижесінде солардың жерлерін тартып алғаннан кейін жер су реформасы жүргізіліп, осылардың барлығы көп бөлігі қазақтарға қайтарылған, яғни қарапайым шаруаларға қайтарылған болатын. Жер су реформасының негізінен в основном ертіс өңірінде жүргізілген. Неге? Именно ертіс өңірінде? Себебі ертіс өңірінде салынған бекіністер өте көп болған деген білеміз. Сондықтан ертіс өңірінде жаңағыдай жағымды жерлер болсын, тағы да басқа егінді жерлер болсын, солардың барлығы халыққа қайтарылған болатын. 1921 жылы сәуірде Сібір және Орал қазақ әскерлеріне берген жерді қазақ еңбекшілеріне қайтару туралы декрет шықты. Яғни осы кезде 1 миллион десятинадан астам жерлердің барлығы қазақ шаруаларына қайтарылған екен.
Келесі, яғни жер үсту реформасының мақсаттары жазылған сіздерге. ЖЭС аясында жүргізілген жер үсту реформасы болды. Ол негізгі міндеттер 20-шы жылы құрылған қазақ АКСР территориясында қазақ жерлерін біріктіру болды. Барысы оның осылай жүргізген, яғни 21 жылы сәуірде бұрынғы Сібір және Орал қазақ әскерлеріне берілген жерді қазақтарға қайтару туралы декрет нәтижесінде ертіс өңірінен 177 мың десятина жер қайтарылды. Яғни олардың барлығы нәтижесінде 460 мың десятина жер қайтарылғандығы туралы айтылып тұр. Бұл жер үсту реформасы кулактар қатарына жатқызылып, яғни қоныс аударушылар негізінен отаршыл кулактар қатарына жатқызылып, қазақтар мен қоныс аударушылар арасында ұлт араздығы туып отырды. Яғни бұл жерде жаңағыдай қазақтардың тапқа бөлінгендігі туралы білеміз, мысалы кедей болып, бай болып бөлінгендігі туралы білеміз. Сондықтан бұл жер үсту реформасы халық арасында былайша айтқанда қарама-қайшылықтарға толы болды деп айтсақ болады. Енді мына жерге қараңыздар. 1921 жылы қосшы одағы құрылады. Қосшы одағы 1930 жылдан бастап кедей одағы деп аталады. Қосшы одағы дегеннің барлығы жаңағыда айтып отырмын сіздерге, азамат соғысынан кейінгі, бірінші дүние соғыстан кейінгі кезеңде болған жаңағыдай тыл жұмыстарын алу қазақтардың барлығынша, солардың барлығы қайтадан келген кезде әрбір ойында қосшы одағы, кедей одағы деген сияқты әртүрлі ұйымдар құрған болатын. Бұл қосшы одағы 30 жылдан бастап кедей одағы деп атала бастады. 1924 жылдан бастап 1 қаңтарынан бастап салықтың тек қана ақшалай түрі енгізілді. Бұл кулактар мен байларға ауыр болды дейді. Кулактар мен байларға ауыр болды деп айтып отқан себебі, былайша айтқанда оларда жаңа ақша болмады ғой. Неге? Себебі оларда тек қана жер бар, сонымен қатар мал бар. Ал оларда ақшалай жаңағыдай былайша айтқанда ақшалай жағынан проблема өте көп болды деп айтсақ болады. Себебі бұрынғы заманда, сол заманның өзінде жаңағыдай қазақтарда мал былайша айтқанда еттің бағасы деген сияқты малдың бағасы өте құнсыз болған еді. Сондықтан оларға жаңағыдай ақшалай салықты төлеу өте ауыр болды. Сондықтан бұл жерде кулактар мен байларға ауыр болды жазып тұрған себебі сондықтан. 1924-25 жылдардан бастап республикаға әкеліне бастаған ауыл шаруашылық техникасы ол әрине тракторлар болды. Тракторлар бұл ең алдымен солтүстік Қазақстан жерінде қазір Павлодарда МТС-тар дейді, яғни машина трактор станциялары құрылған болатын. Сол кезде мысалы тракторлардың бір ғана үлгісінің көрінісі. 24-25 жылы ауыл шаруашылығы республика әкеліне бастаған техника, әрине бұл тракторлар жер жыртуда, тағы да басқа шөп науқанында, басқа да дүниелерге қолданылған ауыл шаруашылық техникасы екен. Бұл қазақ АКСР-ның картасы, сіздерде дұрыстап қарасаңыздар болады. Яғни бұл қазақ АКСР-ның картасы сол кезде нақты көрсетілген еді. Қарап отырсаңыздар, бұл қазақ АКСР-ның 1920-29 жылдар аралығындағы картасы. Қарап отырсаңыздар, қазақтың, мен сіздерге айтқан болатын, қазақтың жері өте үлкен деп. Мысалы, оңтүстік жаққа қарасақ, Аралдың маңындағы Қарақалпақ жері, сонымен қатар өзбектер, Ташкент деген Өзбекстан территориясы біздің территория болған екен. Түркменстан жерде сонымен қатар біздің жерімізде болған Омбы, Орынбор сынды қалалар. Сонымен қатар мына жаққа қарасаңыздар, жаңағыдай Батыс Қазақстан, Еділ мен Жайық аралығында түгелдей біздің территорияға қараған болатын. Сондықтан мен сіздерге айтқан себебім, сондықтан қазақтың жері өте үлкен болған бұдан да деп. ЖЭС жылдарында қазақ АКСР негіз көлемі 1928 жылға қарай 4,4 миллион гектарға дейін жеткен. ЖЭС жылдарында қазақ АКСР-ның мал саны 1928 жылға дейін 40 миллион бас малға дейін жеткен. ЖЭС жылдарында көбірек көңіл бөлген өнеркәсіп саласы түсті металлургия. Яғни түсті металлургияның басты ауданы болған жер ол Кенді, Алтай. Картада беріліп тұрған қызыл бояумен осы шығыс Қазақстанда Кенді, Алтай территориясы еді. Яғни түсті металлургияда білеміз, алтын, күмістің барлығы осы түсті металларға жатады. Яғни осы түсті металлдарды қазақ жерінен естеген игеріп, сонымен қатар Ресейге қаратай тасыған болатын. ЖЭС-та пайдалануға беріліп 1923 жылға қарай одақта өндіретін қорғасының 40%-ын берген өнеркәсіп ол Риддер қорғасын зауыты. 1920 жылы Шымкент Сантайын дермене зауыты пайдалануға берілген. 1927 жылдан бастап мыс өндіріле бастаған комбинат ол Қарсақпай мыс комбинаты. 23 Риддер, 20 Шымкент, 27 Қарсақпай деп жаттап алыңыздар. 1927 жылы республикада жұмыс істеген жәрмеңкелер саны өлкелік жәрмеңкелер саны 7, жергілікті жәрмеңкелер саны 75, губерниялық жәрмеңкелер саны 13 тұрады. Сауда айналымының жалпы осы жәрмеңкеде сауда айналымы мөлшері 30 миллион сомды құраған болатын. Реквизиция деген сөз тұр. Реквизиция мемлекет мүлкін уақытша пайдалану. Яғни мен сізге айтқан жаңағы жаңа экономикалық саясат жылдарында реквизиция деген дүние болған. Яғни мемлекеттің
мүлкін уақытша пайдалануға алу, яғни ол қандай да бір завод, фабрика деген сияқты нәрселерді жалға алу, арендаға жа. Яғни қазіргі таңда да бар ғой, қандай помещениеден арендаға алып өзінің бизнесін бастауға болады деген сияқты. Жаңа экономикалық саясат деген ұғым негізі дәл қазіргі біз өмір сүріп жатқан экономикамызға тікелей бірдей деп айтсам болады. Келесі бізде индустрияландыру деген тақырып. Индустрияландыру, яғни индустрияландыру 1925 жылы БКП-ның 14-ші съезінде КСРО халық шаруашылығын дамытуға яғни жаңағы 14-ші съезінде қабылданған, 1925 жылдың 14-ші съезінде қабылданған КСРО халық шаруашылығын дамытуға бірінші 5 жылы ол 1928 мен 32 жылдар аралығын құрайды. Яғни бұл бірінші 5 жыл, әрбір 5 жылдықта нақты тапсырма берілген. Мысалы, егістік көлемі осынша ұлғайту керек, мал саны осыншаға жеткізу керек, немесе алынатын өнімнің мөлшері осыншамадан асу керек деген сияқты. Яғни сол 5 жылдық жоспар не істеген, орындап отырған болатын. Яғни бұл бірінші 5 жылы 1928-32 жылдарды құрайды. Яғни бұл индустрияландыру кезінде қандай басқару жүйесі болды десе, әміршіл, әкімшіл жүйеде басқару, қалаларда жұмыссыздық өсіп кетті, елдің халықаралық деңгейде экономикалық және саяси оқшаулануы болды. Неге? Себебі индустрияландыру кезінде жаңағыдай 25 жылда болды деп айтып отырсақ, 1925 жылдан бастап КСРО-ны жалпы Сталин басқарған болатын. Себебі 1924 жылы Ленин қайтыс болады. Сондықтан әміршіл, әкімшіл жүйеде басқару процесі осы кезде басталады деп айтсақ болады. Яғни индустрияландыру жылдарында қазақ жерін басқарған ол Голошокин 1925 пен 33 жылдары қазақ жерін өлкесін басқарған бұл Голошокин. Негізі мамандығы бұның тіс дәрігері еді. Осы Голошокинді жаңағыдай қазақ жерін басқаруға Сталин тікелей бұйрығымен келеді. Сол Сталин тікелей бұйрығымен келген осы Голошокин жалпы кіші қазан деген революция, біздер қазан революциясы 1917 жылы қазан айында Ресейде болған болатын. Және де осы кіші қазан деп айтып отқан идеясы бұл қазақ жерлеріне келген кезде қазақ ауылдарында жаңағыдай қазақтарды көреді, жаңағыдай бей-жай көшіп жүрген, жайлауға, қыс-қыстауға көшіп жүрген қазақтарды көреді. Сонда Сталинге былай деп хат жазады. Яғни бұл қазақ жеріне қазан революциясының иісі мұрындарына келмеген дейші, сондықтан оның орнына ауылды кеңестендіру болады. Яғни кеңес үкіметінің қазақ жерлеріне орналастыру деп айтады. Сонымен қатар Голошокин жаңағыдай Сталинге тікелей отчетында келтіреді. Қосымша материалдарды оқысаңыздар, осы Голошокин жаңағыдай Сталинге отчет берген кезінде әрбір үйде қанша мал саны бар, қанша соқасы бар, қанша киімі бар, қанша қамшысы бар, қанша жаңағыдай дүние мүлік бар, соның барлығын жеке-жеке жазып, осы тікелей Сталинге отчет жолдап отырған болатын. Яғни Голошокинді қолдаған адам кім десе, Сталин болады. Сталин аты Джугашвили екенін білеміз, иә. Голошокин 25-33 жылдары қазақ өлкесін басқарған адам. Индустрияландыруға дейін Қазақстанда үлесі басым болған сала ауыл шаруашылығы болды әрине. Одан буржуашылық ұлтшылдар атанған Алашорданың бұрынғы қайраткерінің бәрі тұтқындалды 1928 жылдың соңына дейін. Яғни алаш зиялылардың барлығын 1928 жылдың соңына дейін түгелдей тұтқындаған болатын. Индустрияландыру табиғат байлықтарын зерттеуден басталды. Я білесіздер, яғни бұған дейін де қазақ жерінде 20 ғасырға дейін кезінде әртүрлі жаңағыдай экспедиция ұйымдастырылған болатын. Ол экспедициялардың ең басты мақсаты қазақ өлкесіндегі әртүрлі табиғи байлықтардың барлығын зерттеп білу керек болды. Сол себептен жаңағыдай мысалы Қазақстан қай бөлігінде қандай табиғи байлықтар бар деген сияқты соның барлығын зерттеп білуден басталды. Шикізат көздерін игеру қарқынды жүргізілді. Әрине бұл қарқынды жүргізілу заңдылық. Индустрияландыру кезінде құрылған мұнай базасы бұл ЕМБ. Яғни батыс қазақстанда ЕМБ мұнай базасы болды. Индустрияландыру жылдарында полиметалл комбинат салынған қала бұл Лениногор деген, яғни полиметалл комбинаты тікелей жаңағыдай шикізат көздерін игеру барысында салынған, индустрияландыру жылдарында салынған қала, полиметалл комбинат салынған қала Лениногор. Индустрияландыру жылдарында білікті жұмысшылар, кадрлар, инженер, техник мамандар Ресей мен Украинадан әкелінді. Яғни индустрияландыру кезінде жаңағыдай қандай бір техникамен жұмыс істейтін адамдардың барлығы осы Ресей мен Украинадан әкелінген болатын. Смағұл Сәдуақасов индустрияландыру жылдарындағы ең бір алаштың зиялысы болған 1900-1933 жылдар аралығында өмір сүрген Смағұл Сәдуақасов Әлихан Бөкейхановтың күйеу баласы. Голошокин идеясына қарсы шыққан, индустрияландыру жылдарында қудалауға ұшыраған, және Қазақстан отары болып келді және солай болып қалды деп айтқан сөздің авторы Смағұл Сәдуақасов 1930 жылда өлкедегі экономикалық отаршылдық құрылымды қайта құруды ұсынған. Яғни Голошокин саясатына қарсы шыққан, яғни өзінің қарсы наразылығын білдірген осы Смағұл Сәдуақасов еді.
Келесі Жала Мыңбаев, Голошекин саясатына қарсы шыққан өз пікірін білдірген қоғам қайраткері, индустрияландыру жылдары қудалауға ұшыраған яғни смағұл сәдуақаспен бірге болған кісі. 1930 жылдарға өлке экономикасына отаршылық құрымды қайта құруды ұсынған болатын. Яғни Жала Мыңбаев пен осы смағұл сәдуақас бірге болды деп айтсақ болады. Жала Мыңбаев 1892 мен 1929 жылдар аралығында өмір сүрген. Келесі мына жерде сізде картинада берілген рет-ретімен жазылып тұр әрқайсысының астында. Жала Мыңбаев, Сәкен Сейфуллин, Смағұл Сәдуақасов. Бұл кісілерге ұлтшыл деп айыпталған болатын. Тестта келеді, шатастырмаңыздар, қайсысы ұлтшыл деп айыпталған, қайсысы жаңағыдай жер аударылған деп әртүрлі болып келеді. Сондықтан егер ұлтшыл деп келетін болса, Жала Мыңбаев, Сәкен Сейфуллин, Смағұл Сәдуақасовты белгілейсіздер. Бұларға ұлтшыл деп айыпталған болатын. 1928 жылдан аяғына қарай алғаш рет тұтқындалған қазақ зиялылар деп тестте бөлек келеді. Жаңағыларға ұлтшыл болатын болса, бұл кісілер ең алғаш тұтқындалған болатын. Ахмет Байтұрсынов, Мырза Абдулатов, Жүсіпбек Аймауытов. Тестте келеді сіздерге қазақ зиялыларының ішінде ең алғаш рет сталиндік репрессия қуғын-сүргінге ұшыраған кім десе, Жүсіпбек Аймауытов болады. 1930 жылы ол кісіні атуға үкім шығарады. Қалған Ахмет Байтұрсынов, Мырза Абдулатовтың барлығы жер аударады, үй қамақта отырады. Сонымен қатар оларда 37-38 жылдары 37-38 жылдардың барлығын репрессияға ұшыратқан болатын. Иван Михайлович Губкин. Бұл сіздерге таныс кісі деп ойлаймын. Индустрияландыру кезінде Орал ембі мұнайлы ауданын зерттеген осы кісі Губкин. Орал ембі туралы ол былай деп айтқан екен. Бұл кен орын елдегі мұнайға аса бай облыстардың бірі деп айтқан осы Орал ембі мұнай жерін көрсеткен екен. Губкин деген кісінің түрі осы. 1871 мен 1939 жылдар аралығында өмір сүрген. Жалпы геология жаңағыдай геолог болған кісі, сонымен қатар осы Ресей ғылым академиясының мүшесі болған кісілердің бірі осы Губкин екен. Қаныш Имантайұлы Сәтбаев индустрияландыру кезінде Жезқазған ауданындағы мыс кенін зерттеген. Маңғыстау, Мұғалжар, Торғай аймақтарында минерал қорларын зерттеу жұмысы жүргізілді. Яғни осы аудандарда Маңғыстау, Мұғалжар, Торғай деген жаттап алыңыздар. Яғни Батыс Қазақстан жеріндегі именно осы аудандарда минерал қорларын зерттеу жүргізген осы Қаныш Имантайұлы Сәтбаев аталарын 1899 мен 1964 жылдар аралығында өмір сүрген. Николай Семенович Курнаков, орталық Қазақстанның минералдық шикізат байлықтарын зерттеген геологтар тобының жетекшісі. Бұл кісі атақты Ресейдің академигі, профессор ғылым болған осы Курнаков 1860 пен 1940 жылдар аралығында өмір сүрген. Келесі осы индустрияландыру кезінде салынған темір жол магистралы, бұл Түрксіб магистралы. Түрксіб магистралы салынуының мемлекеттік және әлеуметтік экономика маңызына қарасақ, Орта Азия мен Сібір аудандарын жалғастырды. Өлкедегі жұмысшы тобын тәрбиелеу мен шыңдау мектебі болды. Елдің шығыс аудандарының экономикасы мен мәдениетін дамытуға ықпал етті. Былайша айтқанда, оңтүстік пен солтүстік аудандарының барлығын жаңағыдай бірімен байланыстырған деп айтсақ болады. Мынау сіздерде Түрксіб темір жолының көрінісі. Түрксіб деген темір жолы осы Әбілхан Қастеев салған сурет мынау. Түрксіб темір жолына қатысты сіздерге тестте келетін сұрақтар. Түрксіб магистралі бірінші 5 жыл жары халықтық құрылыс атанған. Бірінші 5 жыл жаңа айтып өттік, 28 мен 32 жылдар аралығында болған. 1927 жылы салына бастаған ірі құрылыс. Бұны салуға 100 мыңнан астам адам еңбек еткен. 1931 жылы қаңтарда тұрақты пайдалануға берілді. Немесе сіздерге жылмен емес, ғасырмен келуі мүмкін. 20 ғасыр 30 жылдардың басында іске қосылған десе, осы Түрксіб темір жолын белгілейсіздер. Орта Азия мен Сібірді байланыстырған 5 жылдың орнына ол 3 жылда салынып бітірген еді. Оңтүстік және солтүстік учаскелерін уақытша пайдалануға беру үшін 1930 жылы түйістірген станциясы Айнабұлақ станциясы. Яғни бұл салынып бітпей жатып, 30 жылға дейін кезеңде Айнабұлақ станциясы осы негізге түйістірген станциясы болып есептеледі. Станция деген білем, жаңағыдай пойыздардың тоқтайтын остановкалер. Мұхамеджан Тынышбаев 1879-1937 жылдар аралығында өмір сүрген. Жетісу жерінен шыққан, Қазақтан шыққан тұңғыш темір жол инженері. Түрксіб, яғни Түркістан Сібір темір жолын салуға басшылық жасаған осы кісі еді Мұхамеджан Тынышбаев. Тұрар Рысқұлов 1894-1938 жылдар аралығында өмір сүрген. Түркістан Сібір темір жолын салуға басшылық еткен қазақ зиялысы. РКФСР халық комиссар кеңесінің төрағасының орынбасары. Қарауытсыздар жастайынан министр қызметін атқарған осы Тұрар Рысқұлов деген кісі екен, ұмытпаңыздар. Тұрар Рысқұлов аталған жаңағыдай Моңғолияның астанасы Улан-Батор қаласының атын қойған осы Тұрар Рысқұлов еді. Қазақстанның қазіргі таңда шекарасын Ленинмен бірге белгілеген осы Тұрар Рысқұлов аталарын болатын, осы кісіні ұмытпаңыздар.
1939 жылы қалаларда тұрған қазақтардың саны 375 мың адамды құраған. Ұлы Отан соғысы қарсаңында қала мен қала үлгісіндегі елді мекендерде тұрған қазақтардың үлесі 16% құраған. Соғысқа дейінгі 5 жылдық кезінде Қазақстанда ашылған кәсіпорындар: Жезқазған мыс қорыту, Балқаш мыс қорыту, Шымкент қорғасын зауыты, Түрксіб темір жолы, Қарағанды шахтасы, Кенді Алтай мен Ащысай кәсіпорны. Ал бірінші 5 жылдары Қазақстанда ашылған кәсіпорындар, яғни 28-32 жылдар аралығында ашылған кәсіпорындар: Риддер полиметалл комбинаты, Қарсақпай полиметалл комбинаты, Қарағанды көмір өндіру. Осымен сабақ бітті.